Бай әйелдің үйі екен. Үйіне жаңа қызметкерлер іздеп жатыр екен. Біздің общак емес, жұмыс көп, оңай емес, тамақ. Мен сендерді құлдарым дейді. Біздерге арман үлес қосылған, ескі жаңа жақын. Бір жерде жұмыс жасағаннан кейін ауызбіршілікте болмай ма? Осы адамдарға не жетпейді деймін да. Бол, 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 тек қана қыздар емес. Үйді махаббатпен жинау керек. Ой, мына шашылып жатқан үйді қайтып махаббатпен жинайсыз? Таза мыстан. Е, мен сенен 1000 жас үлкенмін, оны білесің ба? Қана қыздар емес. Жігітім жоқ. Биыл уже Михомен отасқанымызға 3 жылдан асты ғой, әлі дым нәтиже жоқ. Тез тез содан деген көтеру керек еді, тез тез. Менің жұмыртқамды сүйсініп жейсіз ғой. О, Михон! Не? Тестостерон көтерілген сияқты. Неғып? Арқама батып жатыр. Алған басым кей жандар аяқтан шалды. Сондайларға ренжідім, көңілім қалды. Қуана алмай жеңісіме күңіренген кезде не істеймін? Өзге емес, өзіңнің жүрегіңді тыңда. Ондайлардың пейілі мен сөздеріне сынба. Одан сайын қаралып, өз өзіңді шыңда боласың.